Біріккен сөздер емлесі. Біріккен сөздердің өзіне тән бірнеше ерекшеліктері бар. Бірінші ерекшелік екі немесе одан көп сөздер бірігеді. Мысалы, алтыбақан, алты және бақан деген сөздердің бірігуі. Көкшетау, көкше және тау, соқыр теке, соқыр және теке деген сөздердің бірігуі арқылы жасалған. Екінші ерекшелік бір ұғымды білдіреді. Мысалы, Көкшетау қала атауы, соқыр теке ойын атауы. Үшінші ерекшелік екі түбірден құралса да бір сұраққа жауап береді. Мысалы, не? Алтыбақан. Кім? Жұлдызай. Біріккен сөздер әрқашан бірге жазылады. Қандай атаулар бірге жазылады? Бірінші, терминдік мәнге ие болған біріккен атаулар. Мысалы, еңбек күн, сөз жасам, сүт қоректі, тозаңқап, үшбұрыш. Екінші, аң құс жан жануар өсімдіктің біріккен атаулары. Мысалы, қара торғай, бірғазан, ақбөкен, шегіргүл, айдар шөп, тағы басқа. Үшінші, еш, әр, кей, бір, қай, әлде сөздермен біріккен есімдік үстеулер бірге жазылады. Мысалы, ешкім, қайбір, әркім, әлдеқайда, кейбіреу, әрқайсысы, тағы басқа. Төртінші, екінші сыңары аралық, тану, ішілік, таным, жай, хат, қағаз, сымақ деген сөздер бірге жазылады. Мысалы, халықаралық, елтану, қонақжай, қолхат, рұқсат қағаз, ақын сымақ, тағы басқа. Терминге айналған зат, ұғым атаулары мен күрделі жалқы есімдер бірге жазылады. Зат атаулары, мысалы, шаңсорғыш, ет тартқыш, бесатар. Географиялық атаулар, мысалы, жеті қарақшы, Сарысу, Алакөл, Тараз, Есіл. Кісі аттары, Серікбай, Жандос, Ақдидар. Дене мүшелері, ұлтабар, тоқшек, сегізкөз, тазғарын. Ойын атауларына мысал, ақсүйек, балтамтап, соқыр теке. Ән күй, дәстүр атаулары, саржайлау, сегізаяқ, беташар. Біріккен сөздердің емлесін біліп, сауатты, қатесіз жазып жүріңіздер. Назарларыңызға рахмет, қайырлы білім болсын.